Инфляция тағы өсет. Ұлттық банк осы айда оның деңгейі 7,5%-ға жетеді деп отыр. Айтуларынша, инфляцияға негізінен тауар бағасының өсуі әсер етіп жатыр. Мәселен, азық-түлік құны биыл 10%-ға өсті, ал кейбір түрінің бағасы айтарлықтай шарықтаған. Жұмыртқа, қант және өсімдік майының құны 30%-ға көтерілді. Үкіметте бұған дейін бағаның негізсіз өсуіне жол бермеу үшін бақылаудың күшейтілетіні айтылған. Ал Ұлттық банк инфляция 4-6% шамасындағы қалыпты дәлізге келер жылдың соңына қарай оралады деп болжап отыр.